Со Джи Соп түскен үздік бес дорама. «Менеджер Ким» дорамасынан кейін Со Джи Соптың прайм эрасы бір қайта оралғандай. Дегенмен де осы уақытқа дейін оның көптеген фильмдер шыққан, дорамалар шыққан. Бір үздік бес дегенін назарларыңызға ұсынамын. Біріншісі ол «Прости, я люблю тебя». Өте бір трагедияға толы дорама. Кезінде «Ел анадан болу керек» немесе хабардан көрсеткен. Содан кейін бір еске түсірейінші деп 2 жыл бұрын қайтадан қарап көрдім осы дораманы. Ойбай, жылайсың кәдімгідей. Мұнда бас кейіпкер Америкада өседі. Оны кезінде әке шешесі тастап кеткен немесе жоғалтып алған деп ойлайды, бірақ мүлдем басқа болып шығады, әрине, дорамада. Түрлі бір жағдайлар орын алады. Өте бір үздік дорамалардың бірі мен үшін. Мен сияқты 30 плюстегілер бұл дораманы өте жақсы біледі деп ойлаймын. Екіншісі ол «Властелин солнца». Мұнда бас кейіпкер елестерді көріп бастайды бір жағдайдан кейін. Тек қана бір жігітті ұстаған кезде барып қана ол елестер жоқ болып кетеді. Сондықтан да осы қыз елестерді көрмес үшін жігітті әрдайым ұстап жүреді. Мұнда комедия да бар, әрине, драма да бар. Өте бір қызық дорамалардың бірі. Үшіншісі ол «О моя Венера». Мұнда бас кейіпкер қыз өте толық қыз. Соны бірде голливудтық жұлдыздарды жаттықтыратын жаттықтырушы жаттықтыра бастайды. Басында екеуі тек қана сонда жаттықтырушы мен жаңағы артық салмақ қыз сияқты жүреді де, бірақ кейін екеуінің арасында махаббат басталады. Төртіншісі ол «Пощады нет никому». Мұнда бас кейіпкердің інісін өлтіріп кетеді, бандада болған інісі. Ал ағасы бұрын бандада болып, кейін шығып кеткен. Сондықтан інісінің өлгенін білген ол енді бәрін қырып жойып кек ала бастайды. Өте қызық, жеті ақ бөлім. Қазақша атауы «Қан мен кек», Сақ студияда, әрине, бар. Және бесіншісі, әрине, ол «Менеджер Ким». Биылғы жылдың бір бомбасы болды десек болады. Мұнда бас кейіпкер бұрынғы солтүстік кореялық тыңшы, кейін Оңтүстік Кореяға келіп агент болады. Кейін оның бәрін ұмытады да, тек бүкіл өмірін қызына арнайды. Бірақ қызы бірде ұшты күйлі жоқ болып кетеді. Сондықтан да ол қызын табу үшін бәрін қырып жоюға дайын. Осы аталған дорамалардың қайсысын көрдіңіздер? Комментарийге жаза кетіңіздер.